Әділетсіздік болса, бұл Қазақстан ғой деген сөз тіркесіне етіміз үйреніп кеткелі қашан. Монополия, олигополиядан құтылмайынша жүйе де өзгермейді. Мәжіліс депутаты Ерлан Саиров дизель отынның қымбаттығын олигархтық қылмыстық топтармен байланыстырып отыр. Қазір кей өңірлерде жағармай бағасы 500 теңгеге дейін жеткен. Алайда мұнай өңдеу зауыттары бағасын өсірмеген. Соған қарамастан солярканың құны шарықтап кетті. Сондықтан депутат мұнай өңдеудің барлық циклын жіті тексеру қажет дейді. Атырау, Павлодар мұнай өңдеу зауыттарының мұнай өңдеу бағытын жанар жағар майды сатушыларды ұйымдасқан картелдік келісу фактілеріне тексеру жүргізу. Жанар жағар майды сатушы компаниялардың дизель отыны бензинге әдейі жетіспеушілік ұйымдастыру мүмкіндігіне тергеу жүргізуді талап етеміз.